Жігіті, жігіті, жігіті. Мама кет қалғанда сені апа ұрды? Неше рет ұрды? 2 рет. Саған тамақ берді? Бермеді? Жаным, жаным, жаным. Мама аш кеткенде өйстіп қинайды екен ғой, а? Енді тастамайды, тон-тонды қашында алып жүреді да? Ақылды. Сені үйге жатқызды? Әлде далаға жатқызды? Далаға жатқызды? Басы какай болды. Басы какай болды? Жаным, жаным. Ойдан құрастырып ала береміз біз өйстіп. Жаным. Қайырлы таң мен түннің арасы өте жақын ба? Шымкентке. Бала шағамның жанына. Мына кісілер сияқты кішкене жүрегі қатты емеспін мен, нәзікпін, өте нәзікпін. Сағындым. Алматыда мынау қар ма жауып атқан? Или жаңбыр ма? Ұсақтап бір нәрсе жауып жатыр, в общем. А, қар.